Бұл қыз ұялы телефонын жоғалтып алып адам өлтіруші маньяктың тұзағына түсіп қалады және де барлық жақындарынан айырылады. Сіздермен бірге әдеттегідей қысқа нұсқа каналы. Бүгін мен сіздерге 2023 жылы жарық көрген «Украденная личность» деп аталатын өте қызық бір фильм туралы айтып беремін. Фильм басты кейіпкеріміз Намидің ұялы телефонындағы оятқыштан басталады. Таңертеңгілік су процедуралары, Корея жұлдыздарын тыңдау, достармен сөйлесу, қыз құрбылармен кездесуді белгілейді, содан кейін жұмысқа кетеді. Демалыс күндері жалқауларға арналған ал Нами жемісті жұмыс істейді, және де тек түскі ас пен ұялы телефонына уақыт бөледі. Ал кешке құрбылармен ішімдік ішеді. Дауылды күннен шаршаған қыз сенімді ұялы телефонын автобуста қалдырып, жартылай ес-түссіз күйде үйіне қайтады. Телефонды жұмбақ бейтаныс адам алып кетеді. Таңертең таңғы ас әзірлеп жатқанда телефонына қоңырау келеді. Бұл жай қоңырау емес. Жігіт телефонды тауып алған әйелмен Намидің құрбысының әңгімесін тыңдайды. Жігіт телефонға тыңдағыш орнатқан еді. Ол деректерді блокнотқа жазады. Оның ішінде телефон иесінің аты жөні де бар. Ол қыз туралы желі арқылы мәлімет іздейді. Кейіпкерімізге досы Юнджу келеді, бірақ ол пәтерде жоқ еді. Нами сырттағы верандада жатыр екен. Қорқып кеткен досы қызды төсекке апарады. Намидің телефонының жоғалғанын байқаған ол оны тауып алған әйелге хабарласып кездесу ұйымдастырады. Оның барлығын жұмбақ хакер тыңдап отыр. Оқиға ормандағы әйелдің мәйітіне ауысады. Оны сот сарапшысы сөмкеге салып жатыр. Детектив Джимман аймақты бақылап жүріп, Джун Йонг деген есім жазылған ағашты табады. Бұл оның 7 жыл бұрын үйінен қашып кеткен ұлының есімі болатын. Әкесі оны сериялық өлтіруші болу үшін тым әлсіз деп санайды. Нами көмектесу үшін әкесі Сон Вудың кафесіне келеді. Әкесі оның кешегі шытырман оқиғасынан хабардар. Кейіпкерімізге телефонды тауып алған әйел телефон шалып, абайсызда телефонды түсіріп алып, экранын сындырып алғанын хабарлайды. Ол телефонды шеберханаға қалдырып, жөндеу ақшасын төлегенін, және де қызға оны алып кету ғана қалғанын айтады. Нами мекенжайға келеді, ол жерде қызмет тек маскамен екен. Құжаттарды толтыру кезінде қыз өзінің паролін де жазады. Осыдан кейін оны аңдыған хакер болып шыққан жөндеуші басқа бөлмеде телефонды бөлшектеп, экранын ауыстырады. Құрылғыға қол жеткізгеннен кейін ол зиянды қолданбаны орнатады. Қыз кетіп бара жатқанда, хакер оның телефонында не болып жатқанының бәрін көреді. Кешке ол Намидің кафесіне барады. Қыз оны бетпердесіз танымайды. Тапсырыс әкелген қыз оның өзі сияқты мобильді ату ойынын ойнап жатқанын көреді. Үйге оралған детектив Джимман әйелінің телефонынан ұлымен хат алмасуын оқиды. Жігіт әкесінің өзінің қазіргі мекенжайын білгенін қаламайтынын жазыпты. Бұл уақытта хакер Намиді смартфонның алдыңғы камерасы арқылы бақылап отыр. Ол ұйықтап қалғанда хакер экранда көрсетілген параметрлер арқылы оның телефонын басқарады. Таңертең хакер қыз туралы барлық мәліметтерді дәптеріне түгел жазып алды. Мекенжайы, есік коды, жұмысқа баратын жолы, банктегі балансы және тағы басқа. Ол қыздың өзі жұмыс істейтін тағамдық қоспалардан жасалған өнімдерді жарнамалайтын Instagram аккаунты бар екенін біледі. Ол қыздың контактілерінің қайсысын қыздан ажырату керектігін жоспарлап, оның суретін телефонның бетіне қойып қояды. Бірақ одан да сорақысы, оның галереясында байланған қыздардың суреттері бар еді. Бастық Намиге оның өнімді ілгерілету жұмысы сәтті болғанын және олардың жаңа келісім шартқа отырғанын айтады. Енді оның жалақысы 2 еселенеді. Бірақ ол бұл туралы әріптестеріне айтпау керек. Детектив әйелімен таңғы ас ішіп отырып, соңғы кездері ол ұлымен сөйлесті ме деп сұрайды. Анық болғанда есім жазылған ағашты олар бала 10 жасында болғанда отырғызған екен. Бұл оның құпия жеріне айналыпты. Детектив бұл қылмыстарға ұлының қатысы болуы мүмкін деп күдіктенеді. Осы сәтте әріптесі Джун Йонның қазіргі мекенжайын тапқаны туралы хабарлама жібереді. Нами жұмыста жарнамамен айналысып жатқанда, оның үйіне хакер кіріп, жеке заттарын ақтарады. Содан кейін ол басқа біреудің картасынан ақша шешіп алып, өзіне визитка жасайды. Детектив ұлының бір әйелдің атына тіркелген телефонды пайдаланатынын біледі. Хакерде ақшаны сол әйелдің картасынан шешкен болатын. Сонымен қатар Джун Йонның телефон жөндейтін шеберханасы бар еді. Барлық дәлелдер жұмбақ хакердің Джун Йон екенін көрсетеді. Әкесі оның кісі өлтіруге қатысы бар деп күдіктенеді. Полиция ол тұратын мекенжайға барып, шұғыл кілттерді жасатуға тапсырыс береді. Джимман үйге кіріп, жәбірленушілердің бірінің тырнағының түсімен бірдей тырнақ бояуын, содан кейін басқа өлтірілген адамның отбасылық фотосуретін, содан кейін ұлының аңдыған адамдарының жалған визиткалар мен жазбаларын табады. Детектив үйде ұлының қайтып келуін күтеді, бірақ жігіт есіктен біреудің кіргенін байқайды. Джун Йон терезеден шақырылмаған қонақты көріп, әкесін суретке түсіріп хабарлама жіберіп, оны бақылап тұрғанын көрсетеді. Джимман ұлын қуып жетуге тырысады,
бірақ нәтиже жоқ. Ол тым айлакер және техниканы жақсы біледі. Осының бәрі назарды басқа жаққа аудару үшін ойластырылған жоспар болып шығады. Джун Йон пәтердегі барлық дәлелдерді жойып үлгереді. Хакер Сён Вудың кафесіне барады, ол кейіпкерімізге хабарлама жазады. Оларда диск сатып алу үшін кездесу белгіленген болатын. Джун бейсбол билеттерін онлайн сатуға бола ма деп сұрайды, ал қыз оларды бірден сатып алады. Ақырында ол өзін киберқауіпсіздік бойынша сарапшы ретінде таныстырып, визит картасын қалдырады. Қызын уайымдаған әкесі кездейсоқтықтардан қорытынды жасай отырып, қызына жігіттің оны аңдып жүргенін айтады. Бірақ ол жігіттің телефон арқылы бәрін естіп отырғанынан хабарсыз еді. Үйде Сон Ву қызынан телефонын қайтадан жоғалтып алса, оны қадағалап отыру үшін белгісіз қолданбаны орнатуды сұрайтын хабарлама алады. Кешке біреу На Мидің пәтерін қағады, содан кейін есіктің құлыпын ашып ішке кіреді. Бақытқа орай, бұл оның құрбысы екен. Верандада отырып ол сәтсіз сұхбатқа және анасымен жанжалдасқанына шағымданады. Йон Джу құрбысының үйінде біраз өмір сүруді сұрайды. Билеттерді көрген құрбысына қыз кафедегі жігіт туралы әңгіме бастайды. На Ми олардың көп нәрсесі ортақ екенін айтады, бірақ ол аздап бір түрлі еді. Детектив құрбан болған қыздардың бірінің анасын табу үшін дәптердің қалған парағын пайдаланады. Ол қызы телефонын жоғалтқаннан кейін танысқан Джун Йонмен бірге Таиландқа ұшып кеткенін хабарлайды. Телефонды тауып алған әйел экранын сындырып алып, тура На Мидегі сияқты жөндеуге жіберді. Бұл уақытта Сон Ву тапсырыстың жеткізілгені туралы хабарлама алады. Ол оны алуға шыққанда, Джун Йон оның артынан жасырынып келіп басынан ұрады. На Ми бүгін таңертең жұмысқа ұйықтап қалды, өйткені оятқыш жұмыс істемей қалыпты. Ол жүгіріп таксиге отырып смартфонын тексереді. Оның қабылданбаған қоңыраулары мен хабарламалары көп еді. Оның орнына біреу ұжымның наразылығын тудырған жалақының көтерілуінің сырын ашқан болатын. Сонымен қатар Instagram желісінде жасырын жарнама жариялайтындығы белгілі болыпты. Жұмысқа жүгірген қыз әріптестеріне оның телефонын біреудің басқарып отырғанын айтады. Бірақ ашулы әйелдер командасы ештеңе тыңдағысы келмейді. Қыз қылмыскерді табуға уәде береді, бірақ бастығы оны кеңседен итеріп жібереді. Бәрібір бұл компанияны күйреуден құтқара алмайды. Джун Йон құтылуы керек адамдар тізімінен бастығы мен әкесін сызып тастайды. Келесі кезекте қыздың ең жақын досы Йон Джу бар еді. Қыздар полицияға барады, бірақ олар На Мидің телефонын хакердің бұзғанына сенбейді. Содан кейін кейіпкеріміз Джун Йоннан көмек сұрайды. Ол қыздың байланған әкесіне қазіргі әлемде смартфонның арқасында адамдар туралы бәрін білуге болатынын айтады. Достар хакердің кім екенін талқылап отырып, оның пайда үшін емес, На Миді қорлауды қалайтын олар білетін адам деген қорытындыға келеді. Оларға Джун Йон қосылады. Ол телефонда шпиондық бағдарлама бар екенін, соның арқасында хакер На Миға тыңшылық жасайтынын айтады. Зиянды бағдарламаны жойдым деп кейіп танытқан жігіт кейіпкерімізбен оңаша сөйлеседі. Ол құрбысы оның смартфонын бұзған болуы мүмкін деп күдіктенеді. Бұл сөздер На Миді ойландырады. Ол кеше онымен бірге түнеп шыққан Йон Джудан күдіктене бастайды. Бұл туралы қыз досынан тікелей сұрайды. Бұл жанжалға келеді. Ең жақын досына ренжіген Йон Джу мұны жасағанын ол емес екенін айтып кетіп қалады. Кетпестен алдын ол достықтары біткендігін, өйткені На Ми үшін көп жылдық достықтан гөрі бейтаныс адамның сөздері сенімдірек болғанын айтады. Қыз Джун Йонның өзін бақылап тұрғанын байқамай, жылап көшеде келе жатыр. Бұл уақытта тауда полицейлер іздестірулер жүргізіп, одан да көп әйел мәйіттерін тауып жатыр. Баласынан күдіктенген Джиман бұл туралы серіктесіне айтады. Серіктесі детектив айғақтарды жасырған үшін қылмысқа қатысушыға айналады деп қорқады. Серіктесі ұлының шеберханасына баруды ұсынады, бірақ ол жер шашылып жатыр. Ал барлық дәлелдер жойылған. Бірақ телефондарын жөндетуге келген адамдардың өтінім қағаздары барлық жерде еді. Онда клиенттердің аты жөні көрсетілген. Джиман На Мидің соңғы клиент болғанын көреді. Әріптесі қызды ескерту үшін баспасөзге хабарласуды ұсынады, бірақ ол қарсы. Әкесі маньяк ұлын өзі ұстағысы келеді. Кенет сырттан шеберхананың есігі ашылады. Жөндеушінің телефонды бұзуы мүмкін екенін түсінген На Ми полиция қызметкерлерімен бірге келеді. Детектив қыздан бұрынғы жәбірленушілердің басынан өткен оқиғаға ұқсас оқиғаны естиді. Кейіпкер Джун Йонның киберқауіпсіздік маманы емес екенін біледі, алайда полицейлер оны жем ретінде пайдаланғысы келіп, кісі өлтіруші ретінде күдікті екенін айтпайды. На Ми ноутбугын тексеру сылтауымен хакерді қонаққа шақырады. Шаш үлгісін өзгертіп, көзілдірігін шешіп алған Джун Йон үйге жетіп қызға телефон соғады, бірақ әкесінің көлікте отырғанын байқайды. Жігіт кеткісі келеді, бірақ Джиман оның атын атап, мылтығын шығарады. Оның серіктесі қашу жолын жауып жатқанда, ұлы бұрылып бірнеше жыл бойы жақыннан көрмеген әкесімен бетпе-бет келеді. Жігіт полицейлердің қателесіп жатқандығын айтады. Әкесі үндемейді.
Серіктесі күдіктінің құжаттарын тексергісі келгенде, жігіт оларды телефонына түсіріп алады. Жұрттың наразылығынан қорқып серіктесі оны жібереді, ал Джиман кейбір белгісіз себептерге байланысты үндемейді. Нами Джун Юннан оның бүгін келе алмайтыны туралы хабарлама алады. Джиманға бастығы қоңырау соғады. Ол детектив ұлын қуып жүргендей болып, оны жасырып жүр деп күдіктенеді. Бұл кезде кейіпкеріміз ескі телефонын қосады. Полицейлер қылмыскер оның үйіне келуі мүмкін деп, Намиге достарының үйінде түнеуге кеңес береді. Олар қызды Джун Юнның қолында екенін білмей әкесінің үйіне апарады. Бойжеткен үйге кірген соң жақсы екенін білдіру үшін полицияға хабарлама жіберетінін айтады. Үйде ол әкесінің төсекте ұйықтап жатқанын көреді және оны оятуға батылы жетпей ескі бөлмесіне барады. Кенет оған Джун Юннан хабарлама келеді. Ол телефонның ауыстырылғанын біледі екен. Жауап хабарламасын жібергеннен кейін ол жақын жерде хабарламаның дыбысын естиді. Жігіттің телефоны екінші қабатта еді. Қыз шошып кетіп әкесіне жүгіреді, бірақ төсекте ешкім жоқ. Ол есікті құлыптап полицияға хабарласады, бірақ бұзылған телефон оны тыңдамайды. Құрылғыны түсіріп алған қыз терезеге жүгіреді, бірақ әкесінің дауысы оны қайтып оралуға мәжбүр етеді. Алайда бұл жай ғана жазба болатын. Қолына мүсін алып қаруланған Нами бөлмеден шығып кетеді. Қонақ бөлмеде ол портативті динамикті көреді, ал Джун Юн диванның артында тығылып отыр еді. Қыз әкесін қайда жасырғанын айтуын талап етіп жігітті қорқытады. Хакер келіссөз жүргізуді ұсынады, кейіпкер қатесін түзетеді және ол Сон Вуды жібереді. Бірақ алдымен Нами полицияға өзінің жақсы екенін айтуы керек. Маньяк шарт қояды, егер оның достарының бірі 24 сағат ішінде қызға хабарлама жазса, ол оны жібереді. Бірақ оның жасағандарынан кейін бұл орын алуы екіталай еді. Жігіт дәретханаға кеткенде қыз оның артынан жасырынып келді. Есіктің тесігінен ол толық ваннада байланған әкесін көреді. Ал Джун Юн адамның тамағына пышақ ұстап қасында отырады. Маньяк оған аяқтарын таспамен байлауды айтады. Ол ойланбау үшін ол Сон Вуды суға батырып жіберемін деп қорқытады. Қызды байлап, ол оның өзін өлтіруге мүмкіндігі болғанын, бірақ ол дұрыс емес таңдау жасағанын айтады. Содан кейін ол жаңа құрбанын суретке түсіреді. Намиге 24 сағат ішінде ешкім хабарлама жазбағандықтан Джун Юн жәбірленушіні суға батыруды шешеді. Қыз әкесін аяуды өтінеді және қалағанын істеуге уәде береді. Маньяк қызды ваннаға лақтырып, судың деңгейін көтереді. Естелік ретінде қызды суретке түсіріп алған маньяк оны телефонның бетіне қойып, риза болып қонақ бөлмеге кетеді. Оның назарына ми түсірген жазба аударады. Онда полицияға қоңырау шалу керек, өйткені хабарламаларды бұзуға болады делінген. Полиция бөлімшесіне қайтып бара жатқан Джиманның серіктесіне біреу қоңырау шалады. Әңгіме барысында ол кенет жолдың ортасында көлікті тежеп, детективке сот медициналық сарапшылар Джун Юнды тауып алғанын айтады. Бұл денка арқылы анықталған су қоймасынан шыққан белгісіз мәйіт болып шықты. Маньяк қыз оны алдағанын түсінген кезде олар Сон Вудың үйіне қайтып келеді. Полиция ішке кіріп келе жатыр, өлтіруші детективтің серіктесіне жасырынып шабуылдамақшы. Джиман оны көшедегі жігіт деп танып, басына мылтық тақаған кезде жігіт оны әке деп атайды. Ашулы детектив оны таяқтың астына алашты. Оның серіктесі Намиді ванна бөлмесінен шығарып әкесін құтқаруға тырысуда. Детектив маньякты сұрауға алады, оған ұлы туралы ақпарат керек. Хакердің чемоданынан ол деректері бар жазу кітапшасын және де өлтіруші кінәлі етіп көрсеткісі келген нағыз Джун Юнның қайтыс болғаннан кейінгі суреті бар телефонды табады. Джиман қаруын алып қылмыскерге бағыттайды. Бірақ маньяк қанды тістермен күлімдеп, кінәсін мойындап түрмеге түсетінін айтады. Нами мұны көреді. Ол орнынан тұрып детективтің серіктесінің мылтығын қолына ұстап, әкесінің өлтірушісіне ақырын жақындайды. Екі атыс естіледі. Маньяк кеудесіндегі жараларды қысады, Джимі қыздың қолынан мылтықталады. Осы сәтте қыз өзінің атын естеді. Ол бұрылып, жуынатын бөлменің еденінде отырған әкесін көреді. Көп ұзамай үйге жедел жәрдем қызметкерлері келеді. Адамдар не болып жатқанын телефондарына түсіріп алады. Келесі күні жүздеген адамдар смартфон экрандарына жабысып, өз істеріне асығады. Өзекті жаңалықтардың қатарында Намидің оқиғасы да бар еді. Жаңалықтар оның әкесінің дәмханасының тегін жарнамасын жасаған болатын. Осы сәтте біреу кейіпкерімізді алыстан суретке түсіреді, ал фильм осы алаңдатарлық кадрмен аяқталады. Мінекей достар, осымен тағы бір қызықты видеомыздың да соңына жеттік. Өзіме бұл фильм қатты ұнады, егер уақытыңыз болса толық көріп шығуға кеңес беремін. Ал көргендер болса фильм туралы және де видео туралы өз ойларыңызды комментарийға жазып, әдеттегідей видеоны 1-ден 10-ға дейін бағалап кетуді ұмытпаңыздар.